Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін бізде подкаст Мағжан Жұмабайұлының «Мен жастарға сенемін» өлеңін талдайтын боламыз. Бүгінгі Мағжан шығармашылығын жан-жақты қарастыратын қонақтарымызбен таныстыра кетейін. Сейітжаппар Айша және Серік Егін, қош келдіңіздер. Сіздерді осы эфирге шақыруымның бірден бір себебі бар. Осы Мағжан Жұмабайұлының «Мен жастарға сенемін» өлеңін талдап жүрмін, зерделеп жүрмін. Осыған орай сіздердің ой-пікірлеріңізді білсем деп бірге талқыласақ. Сонымен қатар ақиық ақын Мағжан Жұмабаевтың «Мен жастарға сенемін» өлеңінен қазіргі таңдағы жастардың бір өте көлемді, ауқымды мәселесін аңғаруға болады. Яғни жастардың бойындағы сенімсіздік бірте-бірте бара-бара өздерінің бойындағы адамдық қасиеттерінен айырылып, олардың мүлдем көрінбеуін біз аңғара аламыз. Сонымен қатар еліне деген құрметтің жоғала бастауын мен қазіргі жастардың бойынан байқаймын. Енді осы өлеңге жалпылама тоқталатын болсақ, бұл өлең арқылы автор болашақ жастардың қолында екендігін және де жастарға сену арқылы еліміз биік-биік белестерді бағындыра алатынын жеткізгісі келді. Енді сіздерге ең алғашқы қойылған келіп отырған сұрақ ол не себепті ақиық ақын осы жастар қоғамын таңдады? Жастар қоғамын таңдауының себебі неде? Осы сіздің айтқан сұрағыңызға өз ойымды білдіріп тоқтала кетсем, жалпы еліміздің болашағы жастардың қолында. Мағжан Жұмабаев үшін жастардың қайраттылығы, табандылығы, тәрбиелігі, білімділігінің орны өте бөлек. Сонымен қатар Мағжан Жұмабаев дәл осы жастардың бойынан қыранның қанатындай күштілікті, таза жүрекпен ер мінезді, табандылықты, туған жерге деген шексіз махаббатты байқағандықтан жастарды таңдап отыр деп ойлаймын, оған кәміл сенемін. Және де Мағжан Жұмабаев жастардың осы білімділік, білікті екенінің арқасында оларға өте қатты сенеді және де олардан мақтаныш етеді. Айша ханым, өте дұрыс айтасыз. Және тағы да бір ой қоса жерсем, осы өлең тек неге жастарға арналуда? Себебі қазіргі жастардың көптеген заттар үйренуге мүмкіндіктер өте көп. Себебі олар өздерінің жастық шақтарынан бастап көп зат үйрене алады. Осының арқасында еліміздің, осы халқымыздың дамуына деген үлес өте көп қоса алады деп ойлаймын. Өз ойларыңызды білдіргендеріңіз үшін рахмет. Енді осы ақынның артқан үмітін өскелең ұрпақ ақтауда ма? Жалпы не істеу арқылы ақтап жатыр? Сіздің сұрағыңызға жауап бере кетсем, заман өзгергенмен адамдар да өзгереді, бірақ та қазіргі заман өзгергенмен адамның бойындағы құндылықтар ол ешқашан өзгермейтін зат. Себебі құндылықтар ол еш өлмейтін бір білім десек те болады. Ол құндылық дегеніміз ол біздің өмірімізде алатын орны өте үлкен және бір бөлек болатын нәрсе. Ол біздің дүниемізге деген өте керекті зат. Неге? Себебі біздің заманға деген талпынысымыз, жастардың осы көзіндегі жалыны еш өшпейді да, осы құндылықтарымыздың арқасында жастардың рухы оянып, көз қарастары өзгеріп, түзу жолға түсуде. Сол себепті осы Мағжан атамыз айтқандай, осы жастарға сенемін өлеңін еліміздің жастары оқуға мен кеңес беремін. Жалпы жастар ғана емес, барша халқымыз оқыса деп сенемін. Себебі бұл өлең бізге деген өте бір үлкен құндылығымызды қалыптастыруға деген үлкен септігін тигізе алады. Қоса кетсем, жалпы заман ағымы өзгергенімен адамның өзгеруі ол өзіне байланысты деп ойлаймын. Және де сонымен қатар адамның белгілі бір жаққа қарай өзгеруі ол оның достарына, мүмкін ата-анасына, мүмкін қоршаған ортасына байланысты шығар. Енді әйдемейтін қазақ жоқ дейді. Елнұр мырза, өзіңіз бір сөз қайырып жүрсеңіз. Мен осы біздің айтқан мәліметтерімізге қарап, осы Мағжан атамыздың осы жастарға сенемін деген өлеңіне қарап, бір ой түйін деп отыр. Сол арқылы мен бір азын-аулақ бір өлең шығарған едім. Солар сіздерге айтып берсем. Мағжан ата, орындалды арманың, өкінішті көзбен көрмей қалғаның. Бұның өзі шын бақыт деп ойлаймын, арнаған соң барлық өмір жалғаның. Арыстанға теңедің сен айбатты, жолбарысты меңзедің сен қайратты, қанатты күшті қырандай деп теңедің, міне бұны бар жастар сайратты. Орындалды осы асқақ арманың, сізге бұдан маңызды емес қалғаны,
үлкен бақыт сыйлады деп ойлаймын осындай бір жетістікте болғаны. Міне осындай бір 3 шумақ қысқаша ой түйіндеген соларды сізге паш еттім. Елнұр мырза, осы өлеңіңіз өте мағыналы, әсерлі болып шығыпты. Осы подкаст уақытында осындай өлеңді шығарудың өзі бір шеберлік деп санаймын. Шын мәнінде өте керемет өлең шығыпты. Елнұр мырза, жарайсыз. Осы қысқа уақыт ішінде осыншама өлең шумақтарды шығарғаныңызға өте қатты қуанып та таңғалып та тұрмын. Сіздің кемеңгерлігіңіз бен табандылығыңызға бүгін паш болдық. Елнұр мырза өте керемет әрі әсерлі шығыпты. Енді ол бұның өзі бір шеберлік деп санаймын, осындай қысқа уақыттың ішінде шығару. Ал енді құрметті қонақтар, осымен подкастымыз өз аяғына жетті. Сіздердің осы аз уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін рахмет, өз ой пікірлеріңізді айтқандарыңыз үшін рахмет. Енді осындай подкасттарымыз көп болсын. Тек жақсы күнде жолығайық, аман сау болыңыздар.